Ресей көп полярлы жүйені сақтай отырып, дүниежүзілік сауда ұйымының құрамында қалғысы келеді. Соның аясында барлық мемлекеттермен байланысты жандандыра түседі. Ресейдің экономикалық даму министрі Максим Решетников осылай деді. Бір ай бұрын Дума Ресей дүниежүзілік сауда ұйымының құрамынан шығу керек деген мәселені қарастырған. Алайда бұл шешім теріскейдегі көршінің онсыз да қиын жағдайын күрделендіріп жібереді. Аталған ұйымға ақштың ықпалы зор екенін ескерсек, Ресейдің бұрынғы байланыс негізіндегі шаруасын дөңгелетуі оңай болмайтын анық. Бір жағынан біз дүниежүзілік сауда ұйымының жағдайы жақсы емес екенін білеміз. Дауды реттей алатын механизмі жоқ. Апелляциялық органы болмаған соң Ресей тарапынан жасалған шағым қарастырылмайды да. Екінші жағынан дүниежүзілік сауда ұйымының орнын алмастыратын жүйе жоқ. Осыған қарамастан ол тең сауда ережесін қамтамасыз етеді. Сондықтан біз барлық елдермен осы ұйымның аясында байланысты жалғастырамыз.